Осыдан екі күн бұрын қабылдайтын дәрі қалмады деп онкологиялық орталықта есепте тұратын науқастар дабыл қаққаны естеріңізде болар. Соның салдарынан үйге қайтуға мәжбүрміз деген оларды орталық бүгін кері қайтарып алыпты. Аты жаман ауруға шалдыққандарды амбулаториялық деңгейде химия препараттармен үздіксіз қамтамасыз ету үшін 30 түрлі дәрілік заттың атауы бойынша 1 миллиард 67 миллион 567 мың теңге өтінім берілген болса, бүгінгі таңда жетіспеген 10 түрлі дәрілік заттың 8 түрі жеткізіліпті. Биылғы жылға 2019 жылға жалпы 1 миллиард 67 миллионға тапсырыс берілген болатын. Оның ішінде осы өткен мерзімде 553 миллион 749 мың теңгеге дәрі-дәрмектер жеткізіліп, оның 506 миллион теңгеге дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілген болатын. Алайда осы қазан айының бас жағында осы жаңағы СК фармация жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тарапынан кішкене қысқа мерзімді жаңағы жеткізу мерзімдері бойынша кешіктіріліп жеткізілген болатын. Сол себептен осы қазан айының бірінші жұмасының ішінде дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуге науқастар арасында, пациенттер арасында осындай жағдай орын алды. Қазіргі таңда екі түрлі препарат, яғни эпатин мен летразол дәрілер жоқ. Олардың орнын өзге препараттармен алмастырып жатырмыз деген ақ халаттылар эпатин дәрілік заты сертификаттау сатысында. Ал летразол дәрісі қараша айында келеді дейді. Эпатин альфа дегеніміз ол жаңағыдай қандай да бір онкологиялық ем алып жатқан кезде адамның қанының эритроциттерінің төмендеп кетуі, жалпы гемоглобиннің төмендеген жағдайда осы препарат қолданады. Одан кейін бар екінші жаңағы литразол дегеніміз ол гормональный препарат. Ол гормональный препараттың бізде түр түрі бар. Оның жаңағыдай ауыстырылып заменем жаңағыдай жасалады. А мынау жағдайда тяжелый жаңағыдай анемия болған кезде, ол кезде ғана гемоглобин мысалға 70-тен төмен болып кеткен жағдайда ол кезде қан құйылады науқастарға. Жалпы қалған жағдайлардың барлығында жаңа гемоглобинді көтеретін дәрі-дәрмектерді қолдана беруге болады бұл жерде. Бұл екі дәрі де онкологиялық арнайы емнің қатарына кіретін дәрілер емес, бұлардың бәрі қосалқы емге жататын дәрілер. Онкологиялық препараттардың жетпей қалуының себебін сала мамандары науқастардың санының күрт өсуімен байланыстырады. Қазіргі таңда қалада 6750 адам онкологиялық орталықта есепте тұрса, олардың 1290-ы тұрақты түрде ем қабылдайды екен. Ал өткен жылдың осы кезеңімен салыстырайтын болсақ, 276 адамға көп. Қатерлі ісік жас талғамайды, аты жаман ауру әсіресе көкірек пен жатырда, сонымен қатар тік ішекте жиі кездеседі екен. Гүлнар Асқарқызы, Руслан Насиров, Нарньюс.